Сәлеметсіздерме. Сіздермен бүгінгі тақырып деректер қорларының желері. Сіздермен бірге ақпараттық коммуникациялық технологиялар кафедрасындағы оқытушысы Тоқтар Байкерім. Сабақтың мақсатымен танысып алсақ, білім алушыларға деректер қорының дерекқор жүйелерінің жалпы объектілерін таныстыру, деректер қорлар жүйелерінің негізгі ұғымдары, яғни сипаттамасы, архитектурасы, деректер моделі, оны қалыпқа келтіру және деректер тұтастығына қойылатын шектеулер. Деректер қорларының жүйелері, яғни database management, database management system деп аталуымызға да болады. Бағдарламалар деректер қорын құруға, жүргізуге және пайдалануға мүмкіндік беретін жүйелік құралдар. Олар деректер құрылымын анықтауға, жаңа деректерді енгізуге, сақтауға, деректерді іздеуге алуға, сондай-ақ рұқсаттарды басқаруға мүмкіндік береді. Иерархиялық, яғни деректердің моделіне тоқталатын болса, ең алдымен бізде иерархиялық модель. Деректер иерархиялық модельде ағаштық құрылым түрінде ұйымдастырылған. Яғни мұнда деректер топтары ішінде өзі ата-ана және бала элементтерінен тұрады, бір-бірінен тарайды, ағаш түрінде ұйымдастырылады. Қарым-қатынастары бір бағыттағы байланыс ретінде түсіндіріледі. Реляциялық модель. Бұл жерде деректер екі өлшемді кестелер, яғни қатарлар мен бағандар арқылы түрінде сақтайды. Әрбір кесте бұл бір түрдегі объектілердің жиынтығы, ал кестедегі әр жол объектінің жеке өкілі болып саналады. Құрылымдық емес модель. Құрылымдық емес деректер моделі реляциялық модельге балама болып табылады және құрылымдар, графтар, құжаттар, кілттер, мәтіндер түрінде болуы мүмкін және қатаң схема талаптарынсыз да жұмыс жасауға мүмкіндік алып отырады. Деректер тұтастығына шектеу, ол ең алдымен кілттік шектеу. Кілттік шектеу таңдалған атрибуттардың немесе атрибут жиынтығының бірегейлігін қамтамасыз етеді. Тұтас шектеу кесте жолдарының бір-бірімен байланысын, параметрлерін тексеруге мүмкіндік береді. Ажыратымдық шектеуі, яғни тұрақты түрде нольмен бөлінген жолдарды алып тастауға мүмкіндік береді. Рұқсат шектеулері деректерді өзгерту, қосу, алып тастау және оларға қатынасу құқықтарын да анықтай алады. Яғни деректер қорымен жұмыс жасау бағдарламасы SQL-дің негіздерімен танысып өтсек, бұл Select. Яғни Select құраушысы бар, белгілі бір кестедегі бағандарды таңдауға арналған. From бұл түр құраушысы деректерді алу үшін пайдаланылатын кестелерді анықтайды. Where бұл түр құраушысы іздеу шарттарын көрсетеді және қажетті жолдарды таңдауға мүмкіндік береді. Деректерді параллелді өңдеу, шынайы параллелділік. Деректі шынайы параллелді өңдеу үшін тапсырмаларды бірнеше процестерге бөлу және олардың тәуелсіз түрде орындалуына мүмкіндік береді. Логикалық параллелділік бұл тапсырмаларды бірнеше екінші деңгейлі процессорларда бөліп орындауын көздейді. Бұл әдіс шынайы параллелділікке қарағанда икемді және оңайырақ жүзеге асады. Бөлінген деректер қорында деректер логикалық орналасу бойынша бірнеше сервер арасында бөлінген. Бұл тәсіл деректерді параллелді өңделуін, сақталуын және қолжетімділігін қамтамасыз етеді. ORM технологиясына тоқталатын болсақ, яғни объектіге бағытталған, бұл әдіске негізделіп жасалған, бұл объектілер мен деректер қоры арасындағы сәйкестікті қамтамасыз етеді. ORM деректер моделін бағдарламалық объектілік модельге абстракциялайды. Бұл деректер қорымен өзара әрекеттесуді жеңілдетеді. ORM технологиясы көптеген деректер қоры түрлерімен жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Бұл бағдарламалық жасақтаманың портативтілігін арттырып отырады.
өнімділік, орен құралдары деректер қормен жұмыс істеудің қиындығын азайтуға мүмкіндік береді, бағдарламалының өнімділігін үнемі арттырып отырады. Үлестірілген деректер қорына тоқталатын болсақ, орталықтандырылған бұл сәулетте барлық деректер бір орталық сервер болып табылатын бірыңғай деректер қорында сақталады. Фрагменттелген деректер бірнеше тораптарға бөлінген, олардың әрқайсысы өз деректер қорларын басқаралады, және жүйеде бірнеше идентифті деректер қорлары бар, идентифті, және олардың әрқайсына қатынасуға мүмкіндік береді. Деректер қорын жобалауға тоқталатын болсақ, деректер қорының құрылымын, деректер моделін және функционалдық талаптарды анықтау, логикалық жобалауға реляциялық сызба құру, ақпараттық пәндерді анықтау, нормализация жүргізу. Физикалық жобалау, деректер қорының физикалық құрылымын анықтау, индекстеу және оңтайландыру. Іске асыруға тоқталатын болсақ, деректер қорын басқару жүйесін таңдау, орнату және толтыру. Бүгінгі сабағымыз осымен тамам. Келесі кездескенше сау, сәлеметті болыңыздар.